Ал Алматы облысы Балқаш ауданында болған қанды қылмысқа қатысты сот отырысы Қарасай ауданында жалғасты. Бұл үшінші отырыс. Бұған дейін жәбірленуші тарап марқұмды тапсырыс беріп өлтірді деген пікір білдірген. Сондықтан шын кінәлі тұлға болса, оның да жазаға тартылуын талап еткен. Бірақ сот залында айыпталушылар мылтық оғынан көз жұмған Ернат Сүлейменов үнемі доқ көрсетіп, бірнеше рет қинаған деп жауап берді. Қасақана кісі өліміне қатысты айып тағылған қос азаматта сөйлеген сөздерін марқұмның туыстарына көңіл айтумен бастады. Қатты өкінетіндерін әдейі жасамағандарын қосты. Қорғаушы мен прокурордың барлық сұрағына жауап берген Алмат Айтжанов Ернат Сүлейменовтен бірнеше рет жәбір көргенін тіпті өзіне мылтық тақап атпақшы болғанын да айтты. Ал екеуінің соңғы кездесуі қайғылы аяқталғаны қасақана немесе ұйымдастырылған әрекет емес дейді. Бірақ бұған дейін сұхбат берген марқұмның әкесі бұл істе үшінші тұлға бар деп топшы. А обалар мен бас аразысы болмаған бұл балам. Сонда ол не үшін атты? Ойыма келеді, сонда тапсырыс бар ғой бұл жерден, үшінші адам бар ғой. Ол айтылмайды. Біз өзіміз дейді. Көз жұмған Ернаттың туыстары оның көлігіне мылтық салып жүретінін ел арасында беделді екенін жасырмайды. Ал өз балаларының кінәсі мұнша көп емес деп санайтын айыпталушылардың аналары білікті заңгерлерден, билік басындағылардан араша сұрайды. Айтуларынша оларға тағылған айып тым қатал. Мылтығын түсіп мен сені атам дейді екен. Сен бұл арада неге жүресің? Бұл біздің жеріміз. Сені қайдан болса да біз тауып аламыз деп сөйтіп менің балама алғай қоқанда оқыр жасап сол жұмыстарындағы шөп, жем шөп, картошка бересің деп сөйтіп ұражайда осындай осындай машинамен бересің деп менің баламды қорқытады екен. Оқиғадан бірнеше уақыт бұрын Алмат Айтжанов өз еркімен жұмыстан кетіпті, анасына көрген қысымдарын айтыпты. Ал қасындағы серігі Абылайхан Ынтымақов қылмыс болған жерге еш күдіксіз ойда жоқта бардым дейді. Анасы ұлымның еш кінәсі жоқ деп шырылдайды. Айтуынша тергеуге марқұмның заң орнында қызмет ететін ағасы ықпал еткен. Мен балам басында свидетель болып айтып сөйткенде ең артында өзінің жаңағы қолында тұрғаннан кейін ол келді да санкция беріп қамап тастады баламды. Оныкі де дұрыс емес. Мемлекеттік қызметін пайдалануға болмайды бұл біз жерде. Қылмыстық іске қатысты куәгерлердің бірде бірі келмесе де сот отырысы жалғасын тапты. Бұл жолғы отырыс тек айыпталушылардан жауап алумен ғана шектелді. Ал атышулы істің келесі сот отырысы 13 қаңтарға белгіленді. Жарас Ниязбек, Думан Сүлейменов, Информбюро 31 арна, Алматы облысы.